181 адам саны көбейіп жатыр. Билік өкілдері осылай айтады. Қазір құтқару, тергеу жалғасып жатыр. Шахмуан халықаралық әуежайына қонып жатқан кезде ұшу-қону жолағына сырғып шығып қоршауға соқтығысқан. Соның салдарынан өрт пайда болды. Yonhap ақпарат агенттігінің хабарлауынша қазірге дейін 3 адам құтқарылған. Сыртқы істер министрлігі Оңтүстік Кореядағы ұшақ апатына қатысты пікір білдірді. Ведомство өкілі Айбек Смадияров Оңтүстік Кореяда апатқа ұшыраған Boeing 737 ұшағында отандастар болмағанын айтты. Ұшақ бортында 181 адам болған. Болжам бойынша ұшақтың соңында отырған жолаушы мен экипаж мүшесі ғана аман қалған. Жергілікті билік 62 адамның өлімін ресми түрде растап отыр. Ақтаудағы ұшақ апатын тексеруге 17 халықаралық сарапшы келді. Бүгін халықаралық азаматтық авиация ұйымы бас хатшысының тапсырмасымен авиациялық оқиғаларды тергеу секциясының басшысы Тормудур Тормодсон Ақтау қаласына келіп отыр. Естеріңізге сала кетейік, желтоқсанның 25-і Ақтау маңында Бакуден Грозныйға бағытталған Азербайжан Airlines компаниясының Embraer 190 ұшағы апатқа ұшыраған еді. Ұшақ бортында 67 адам болған, оның ішінде 5 экипаж мүшесі. Жаңалықтар соңында курс бағамына тоқтала кетейік. Дәл қазіргі сәтте ақш доллары 529.5 теңгеге тең болып тұр. Евро 547 теңге. Ресей рублі 519 теңгеге тең. Әзірге осы, өзге де ақпарат туралы толығырақ авторадио.kz ақпарат сайтынан біле аласыздар. Набира Алманова, бұл Авторадио Қазақстан. Ауа райы болжамы. Бүгін Петропавл, Көкшетау, Қостанай қалаларында 7 градус суық болады. Павлодар Екібастұзда -5. Түркістан, Шымкент, Тараз қалаларында 4 градус жылы, Қызылордада -3, Атырауда 0 градус, Ақтауда сынап бағанасы 2 градусқа дейін жоғарылайды. Ақтөбе, Оралда -3, Семей, Өскеменде 5 градус суық, Қарағанды, Теміртау, Жезқазғанда -8, Балқашта 9 градус 0-ден төмен, Талдықорғанда -3, Астанада 6 градус суық, Алматыда 0 градус. Авторадио. Тек алға қозғалыс.